судьяларға деген сенім артып келеді. Елбасы қабылдауында болған жоғары сот кеңесінің төрағасы Талғат Донақов саланың қазіргі ахуалын баяндады. Кездесу барысында еліміздің сот жүйесін реформалау және ұлт жоспарындағы сот кадрларын іріктеу және дайындау бойынша шараларды жүзеге асыру жөнінде ақпарат берілді. Бұрынғы істеген кеңес кадрлар жөнінде жөндеп жұмыс істеген жоқ. Кемшілік болды, судьялардың деңгейі төмен болды. Что изменилось под новый кадр? Мы создали специально конкурсную комиссию. Жағдай өзгеріп жатыр. Судьяларға деген сенім артып келеді. Жұмыс барынша объективті және ашық жүргізілуде. Арнайы конкурстық комиссия құрылды. Оған судьялармен бірге заң қауымдастығы өкілдері, HR мамандары, тәуелсіз сарапшылар кірді. Қазіргі таңда соттарға баратын кадрлардың дайындығы жоғары, жауапкершілігі мол. Жоғары сот кеңесі сот мамандарын іріктеуді іске асырады. Бұл жұмыс объективті болуы керек. Судьялар нақты конкурсқа сәйкес іріктеуден өтуі тиіс. Олар білімді, адал болуы, адамдармен жұмыс істей білуі қажет.